Сәлеметсіздер ме, құрметті менің каналымның көрермендері. Бүгін сіздермен біз мынандай шілденің шіңгірінде, сондай ыстық кезде бізге қажетті, бойымызға, ағзаға қажетті дәрумендері бар. Сондай тамаша сусын ашымал дайындағымыз келіп тұр. Ашыған көже десе де болады, ашымал десе де болады. Сондай тамаша сусын, шөліңді қандыратын сондай керемет сусын дайындағымыз келіп отыр. Бұны мен кішкентайымнан көріп өстім. Біз ыстық жерде өстік, оңтүстік өңірде, сондықтан біз сондай күнделікті ыстық кезде жасалатын тағам бұл өзің үшін. Сондықтан бұны ішіп те жүрдік, жас кезімізден жасап та жүрдік. Енді соны сіздермен біз болып жасап көрейік. Бұл керемет қазақтың ашымал көжесін пісіру үшін бізге керекті заттар. Мынау бидай алдық. Қор бидайдың өзімен істесеңіз де болады. Біз үшеуін қосайын деп ойладық. Мынау жүгері, түйілген жүгерін алдық. Сосын күріш. Кейбіреулер құр күрішпен пісіреді, кейбіреулер құр бидаймен пісіреді. Кейбіреулер тек қана жүгерімен пісіреді. Енді осыны үшеуін түнін жаңа 2 сағаттан қойып, суға салып, бөктіріп қоямыз дағы. Сосын үшеуін пісіріп алу керек. Сосын мына құртты, оны піскеннен кейін құртты езіп салуымыз керек. Сосын мына қолдың айранын алып келдім. Қолдың 1 литр айранын құямыз. Сосын түнгі азанға қойып, керемет қазақтың ұлттық тағамдарының бірі есіп беретін ашымал көже дайын болады. Енді біз қазір 2 сағатқа бұның бар үшеуінде суға сап қоюымыз қажет. Міне күрішті де жуып тазалап әдемілеп суға салып қойдық. Бидайды да жуып тазалап әдемілеп суға сап қойдық. Мынау жүгерінді әдемілеп жуып тазалап суға салдық. Құртты да салып қойдық, езіліп тұрсын деп. Енді бір 2 сағат бұқтырылып тұру керек. Мына 2 сағат тұрып бұқтырылған бірінші жүгерісін салдық, тұзын салдық. Мынау 4 литр су, кәдімгі ештеңе қосылмаған су, 2 қасық тұзын салдық. Енді газ осының қайнап шыққанын күтеміз. Көбігін аламыз. Бір жарты сағат қайнағандан кейін бидайын саламыз. Ол жарты сағат қайнағандан кейін сосын күрішін саламыз. Сонан кейін барып, несін, тұзын бәрін көріп, өшіріп қоямыз түннен азанға дейін. Сосын көреміз. Қазір қайнап. Мына жүгеріміздің қайнап атқанына жарты сағат болды. Жай отқа қойып қойдық. Енді мына бидайымыз саламыз. Бидайымызды да жарты сағат қайнағаннан кейін барып күрішті салу керек. Бұны тек қана бидайдан, тек қана күріштен, тек қана жүгерден жасауға болады. Мен жай үшеуінде бірге араласқан түрін жасап көрсеткім келіп тұр. Міне енді осыны қайнағанда, енді бір жарты сағат қайнайды. Сонан кейін көреміз. Міне енді күрішін салатын кез келді. Жарты сағат тағы өтті. Енді күрішін бір 20 минут қайнатамыз. Сонда 1 сағат 20 минут қайнайды барлығы жоғы. Енді қазір қайнап шыққанын күтеміз. Міне қараңыз, 20 минут өтті. Дәндерді қараңыз. Жүгері де піскен, қандай әдемі аралас дәндер. Бидайда, мынау күріште пісіп тұр, қараңыз. Енді астын көшіреміз дағы. Енді салқын жерге қойып қойыңыз суығанша. Суығасын, айранын, езіліп тұрған құртын қосып аламыз да. Сонда керемет ашымал көже болады. Қазір енді бұны салқынға қоямыз. Біз далаға қойып қоямыз таң атқанша. Таң атқасын сосын көреміз. Міне түннен азанға тұрды. Қараңыз қандай әдемі дәнді дақылдар. Өте пайдалы ағзаға. Енді мына езіліп тұрған құртымыз. Енді ең бастысы мынау айран, қолдың айраны. Үлкен кесемен салып жатырмыз. Енді бір керемет ашыған көже болады. Сәл қышқылтым болғасын ашыған көже деп атаған шығар аталарымыз. Міне қараңыз. Негізі ақтан жасалған нәрсенің барлығын ағарған деп атайды қазақта. Сол ағарған тағам бұл әрі азық ағзаға тамақ, әрі сусын. Қазір күннің ыстығында, шілденің кезінде баяғыда ата-бабаларымыз жердің астына, жерден ұра қазып, сол жерге астына шелектен қойып, содан сөйтіп салқындап ұстатып ішіп жүрген. Бізде кішкентай кезімізде үйде әке-шешеміз тірі кезінде жердің астына көміп қоятын флягпен салып. Міне сол әдемі сусын қараңыз. Сондай тамаша
ана дүкеннің осындай ыстық кезде суларынан жақсы тәтті суларын бірдеңе су ішіп жүреді бала шағаңыз. Бұл деген керемет сусын, шөліңді қандырады, әлі тамақ, небір витаминдер, дәрумендері бар бойында. Холестеринді түсіреді ағзаға. Сондай тамаша. Қазір енді мына банкілерімізге құйып қоямыз да, салқын жерге қойып қоямыз. Міне керемет ашыған көжемізді. Кейбір жерде ашымал көже дейді, кейбір жерлер ашыған көже дейді. Көріңіздер, сондай әдемі, дәмі керемет тұзын көріп үстіне бәрін қосып қойдық. Енді осылай, енді қазір ол салқын жерге тоңазытқышқа барады. Содан кейін барып, қанша ішсеңіз де, бір апта ішесіз ба, 2 апта ішесіз ба, тұра береді. Кіріп шығып, азаматыңыз да ішеді, балаларыңыз да ішеді, сондай бәріне ұнап қалады. Құрамында тек қана дәнді дақылдар мен адамның ағзасына пайдалы заттар. Бұның ішінде ешқандай қоспа, ештеңе жоқ. Таза, табиғи сондай азық, әрі тамақ, әрі сусын. Соны ыстық күндері осыны жасап қойып жүріңіздер, өзіңізге де ұнап қалады. Сондықтан енді сіздер де бұдан да күш тауып жасап жүрген шығарсыздар. Бұның кем-кетігін бәрін айтыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.